Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Түннен бері ақшаларын даулап жатқан Сәтбаев жұмысшыларын Қарағандыдан аттанған шенеуніктер сабырға 3 сағат тәрен шақырды. Жалақылары мен зейнетақы төлемдерін арттыруды даулаған Қазақмыс корпорациясының жүздеген еңбеккері жұмыстарына кірісті. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов Қарағанды бекіре фермасында болып қайтты. Аталмыш компания Қазақстанда уылдырық өндіретін алғашқы кәсіпорындардың бірі болмақ. Халықты сапалы тауармен қамтуда аймағымыздағы 37 сауда орталығында заң бұзушылық болған. Техникалық реттеу және метрология комитетінің өңірдегі өкілдері тексеріс барысында бірнеше заң бұзушылықты анықтады. Түннен бері ақшаларын даулап жатқан Сәтбаев жұмысшыларын Қарағандыдан аттанған шенеуніктер сабырға 3 сағат тәрен шақырды. Жалақы мен зейнетақы төлемдері көлемін көтеруді талап еткен Қазақмыс корпорациясының жүздеген еңбеккері жұмыстарына кірісті. Әкімдіктің сөзінше қазір барлық кеніштер тиісті тәртіппен жұмыс істеп жатыр. Талаптарын ақ қағазға тізіп шыққан бұл ереуілшілер жұмыстарына түннен бері кіріспеген. Наразы топ еңбек жағдайымыз жөнделмейінше кенішке оралмаймыз деп отыр. Тірідей көрге түскен азаматтар еңбектерін бағаламаған Қазақмыс корпорациясы компаниясының басшылығына ашулы. Олай болмайды ғой, жігіттер. Каждый бастарына туады оны. 10-12% 25-30 жылдан забойшы көп істеген. Ол қалай ол? Неужели денсаулығы 10% кеткен денсаулығы? Оның бүкіл букет. Кеншілердің бұлайша ашынуына негіз бар, өйткені сөздерінше жұмыс берушілер бекіткен зейнетақы аударымдары небәрі 12% құрайды екен. Сондықтан жұмысшылар жалақыны 70, ал зейнетақы өлшемін бірден 30%-ға өсіруді талап етеді. Дегенмен наразы топты сабырға шақыруға келген Қазақмыс корпорациясы компаниясының басшылығы еңбек ақының көтерілмейтінін кесіп айтты. 70% десек айтам, айлық көтермейді. Түні бойы маңдай тер табан ақыларын даулаған жүздеген азаматтың жанай қайын тыңдауға облыс орталығынан шенеуніктер де аттанды. Бірақ жағдай реттелді деп баспасөз хаттарын таратқанмен қандай мәмілеге келгендерін атқамінерлердің біреуде айтқысы жоқ. Ал дәл қазір бір жылдан бері жалақыны жартып ала алмай жүрген облыста тағы да 300-ге жуық адам бар. Жалын разрезінің жұмысшылары да ереуілге шығудан өзге амалымыз жоқ дейді. Мирамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ұлытау кентінің маңында екі бірдей ақбөкенді заңсыз аулаған браконьерлер ұсталды. Азаматтар өз кінәлерін мойында отыр. Жергілікті полиция қызметкерлері Нива маркалы автокөлікті Есіл Жезқазған Петропавл тас жолына тоқтатқан. Тінту шаралары кезінде екі жабайы аңның тұтас еті табылған. Алдын ала болжамға сәйкес автокөліктің ішінде ақбөкендер болған. Ұлытау ауданы ішкі істер бөлімінің жедел тергеу тобы ұсталған ер азаматтардан екі ақбөкеннен бөлек оқ, пышақ және тіркелмеген 12-ші калибрлы мылтықты тәркелеген. Заңсыз аналаушылар қылмыстарын мойындап отыр. Қазіргі таңда бірқатар сараптама тағайындалып, браконьерлерге қатысты тергеу жұмыстары жүргізілуде. Қарағанды облысы ішкі істер департаментінің табиғат қорғау полиция бөлімінің қызметкерлері кезекті іздестіру іс-шараларын өткізу барысында Қарағанды облысының территориясынан заңсыз аналаушылар ұсталды. Қазір тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Қарағанды құс фабрикасының жұмысымен танысқан аймақ басшысы Ерлан Қошанов Қарағанды бекіре фермасында да болып қайтты. Аталмыш компания Қазақстанда уылдырық өндіретін алғашқы кәсіпорындардың бірі болмақ. Ферма басшысы Дмитрий Абильдин облыс әкіміне өндірісін ерекшелігі мен алдағы жоспарлары туралы айтып берді. Қарағанды бекіре өнеркәсібінің құрылысы 2014 жылдан бастау алған, өз бизнесі нөлден бастаған кәсіпкер Дмитрий Абельдиннің компаниясы қазіргі таңда жоғарға әлеуетке ие. Дмитрий атаңызға айналған сібір бекіресін өсіреді. Кәсіпкердің айтуынша, бұл балық етінің дәмділігі жағынан ғана емес, бағалы қара уылдырығымен де танымал. 2019 жылдан бастап дүкендердің сөрелерінде аталмыш өнімнің бірінші сұрыбы сатылымға қойылмақ. Получается, у нас сейчас немножко проект поменяется. Мы будем одной из первых казахстанских компаний, которая будет выпускать. Мы сейчас на икру на пищевую переходим.
Аталмыш компания жабық сумен қамтамасыз ету технологиясын қолданады. Осы жабдықтың көмегімен суды үнемі ауыстырмай-ақ тазалауға болады. Еліміздегі ең таза артезиан сулары бар аймақтардың бірі Үштөбе ауылы. Сол себепті де осы өңірде балық компаниясы бой көтерген. Қазіргі таңда Қарағанды бекіре шаруа қожалығы Қазақстан нарығында өз орнын тауып үлгерген. Өнеркәсіп басшысы Дмитрий Абильдин аталмыш компания болашақта шетелдік өнімдермен бәсекелесетініне сенімді. Течением, скажем, благоприятных определенных факторов. Белгілі бір жағымды климаттық әрі технологиялық факторлардың әсерінен уылдырық өндірісіне көшу ойдағыдай өтеді деген ойдамыз. Бұл пікірді танымал ресей зерттеушілері де ұстанады. Қазақстан нарығында Астрахан қаласын және германиялық өндірушілердің өнімдері ғана бар. Ал қазақстандық тауар аса көп кездеспейді. Бүгінгі таңда алға қойған мақсатымыз жоғары сапалы бекіре балық уылдырығын тұтынушыларға ұсыну. Тұтынушылар арасында фермада өсілген балықтар табиғи ортада өсілген балық сияқты дәмді емес деген қате түсінік бар. Дегенмен, кәсіпкердің айтуынша, мұнда балықтар үшін барлық жағдай жасалған. Сондықтан олар өздерін жақсы сезінеді. Сумен жабдықтау технологиясы еттің дәмі мен сапасына әсер етпейді. Ал уылдырық болса, табиғи жолмен өңделеді. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күніне орай бірнеше іс-шаралар басталды. Мейрам қарсаңында Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында «Біздің көшбасшы, біздің күшіміз» атты ауқымды медиа жобасы ұйымдастырылды. Шараға мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың замандастары, құрдастары, Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров және еңбек ардагерлері қатысты. Сондай-ақ мерекелік бағдарлама барысында жоғарғы оқу орындары мен колледж студенттеріне және мектеп оқушыларына тұңғыш президентімізге қатысты викториналық сұрақтар қойылды. Салтанатты шараға қатысқан құрметті қонақтар қатарында Қазақстан мен Украинаның еңбек сіңірген жаттықтырушысы Лев Ежевский бар. Ол осы уақытқа дейін 25-тен астам спорт шеберін дайындаған. Олардың бірі еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев. 20 спортшының орнына бір президентті дайындаған жақсы деп әзілдеді әйгілі жаттықтырушы. Лев Ежевский журналистерге алғаш рет жас көшбасшымен кездескен сәтін баяндап берді. 1958 жылы металлург мамандығына оқуға түскен бала күреспен айналысу үшін маған дайындыққа келді. Атын сұрап едім, Нұрсұлтан деп жауап берді. Біз тестіл табысып беттік. Бірнеше сайыстарға қатысты. Әрине жеңілгенде жеңгенде сәттері болды. Содан кейін ол спорт шебері атанды. Егер ол одан әрі дайындалған болса, онда қазіргі таңда президент емес олимпиада чемпионы болар еді деп ойлаймын. Біздің көшбасшы, біздің күшіміз ауқымды медиа жобасына Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров те қатысты. Өз кезегінде қала басшысы тұңғыш президентіміздің ерен еңбегі жайлы айтып, салтанатты шараға жиналғандарды мерекелерімен құттықтады. Тәуелсіз еліміз үшін бүгінгі мерекенің маңызы зор. Бұл өткізіліп отырған шара тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Назарбаевқа деген халықтың ыстық ықыласы мен құрметінің шынайы айғағы. Елбасымыздың саясатының арқасында Қазақстан барлық әлемге танымал елдердің бірі. Баршаңызды осы мереке күнімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміздің одан әрі дамуына күш жігерлеріңізді салатындарыңызға сенімдімін. Еліміздің барлық аймақтарында тұңғыш президентіміздің күні атап өтілуде. Қарағандылық жастарда осы атаулы күн қарсаңында бірнеше шаралар атқаруда. Айта кету керек, қаламыздың белсенді жастары Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында өткен «Біздің көшбасшы, біздің күшіміз» ауқымды медиа жобасына қатысып өз үлестерін қосуда. Бүгінгі шараға қаламыздың белсенді жастары жиналып отыр. Шара барысында тұңғыш президентіміздің өмір баянына қатысты интерактивті сұрақтар қойылды. Бұл шараға елбасының замандастары да келіп отыр. Біз әрдайым тұңғыш президентіміздің саясатын қолдаймыз. Салтанатты шараға қатысқан жоғарғы оқу орындары мен колледж студенттеріне және мектеп оқушыларына викториналық сұрақтар қойылды. Берілген тапсырмалардың барлығы тұңғыш президентіміздің өмір баянына қатысты болды. Қойылған сұрақтарға қатысушылар жарыса жауап қайтарды. Тұңғыш президентіміздің күніне орай ұйымдастырылған салтанатты шараға еңбек ардагерлері де қатысты. Сондай-ақ шара барысында талантты жастар ән шырқап, мың бұрала би биледі. Біздің көшбасшы, біздің күшіміз ауқымды медиа жобасы жас ұрпаққа патриоттық сезімін ұялатты. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ертең қазақстандықтар мемлекеттік мереке тұңғыш президент күнін атап өтеді. Күнтізбеге қызыл белгімен енген бұл күннің еліміз үшін орны бөлек. Осыған орай бұқаралық ақпарат құралдарында мейрам күніне арналған мерекелік шаралардың бағдарламасы жарияланды. Шахарымызда тұңғыш президент күніне арналған шаралар басталып та кетті. Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында біздің көшбасшы, біздің күшіміз атты ауқымды медиа жобадан кейін күннің екінші жартысында спорт түрлеріне жаппай жарыстар болды. Сондай-ақ бірінші екінші желтоқсан күндері сағат 11:00-де ардагерлер арасында шағын футболдан қалалық турнир ұйымдастырылады. Аталмыш жарыс Геннадий Головкин атындағы сауықтыру және дене шынықтыру кешенінде болмақ. Ал сағат 12:00-де елбасы мақтанышым форумы молодежный мәдениет үйінде басталса, қаланы дамытуға үлес қосқан азаматтарды марапаттайтын замандас конкурсы теміржолшылар мәдениет сарайында өтеді. 90 айының екінші жұлдызында спорт сүйер қауым үшін жастар спорт кешенінде балалар, жастар және жасөспірімдер арасындағы аралас жекпе-жектен қалалық чемпионат жоспарлануда. Биылғы 9-шы халықаралық ғылыми-практикалық конференция Теміртаудағы мемлекеттік индустриалды университетте ұйымдастырылды. Жиын барысында Қазақстанның 3-ші модернизациясы жайында жаңа тұжырымдамалар мен заманауи әдіс-тәсілдер талқыланды. Сонымен қатар аталмыш университетті 1967 жылы осыдан 50 жыл бұрын бітірген түлектер де өздерін мерейтойын атап өтті. Бұл жылы елбасы да осы оқу орнын бітірген. Аталмыш жиынға облыс әкімі де қатысты. Егер оқу орнынан елдің президенті білім алса, оның өзі университет үшін үлкен мәртебе. Бұл теміртаулықтар үшін де тарихи оқиға. Осына оқу орнында Қазақстан президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың және басқа да елімізге белгілі азаматтардың білім алып, үлкен жетістікке жеткені аталмыш оқу ордасының да жоғары деңгейін көрсетеді дейді облыс әкімі. Нұрсұлтан Әбішұлының биографиясында Қарағанды облысының орны ерекше. Ол біз үшін өте аса мақтанышпен айтатын мәселенің бірі. Екіншіден осы Қарағанды металлургиялық институт құрылғаннан бері 25 мыңға жуық түлек осы университетті бітірді. Конференцияда білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев те болды. Министр жиналған қауымға елбасының сәлемін жеткізді. Ведомство басшысының пікірінше университет мемлекеттік инновациялық бағдарламаны дамытуға үлкен үлес қосуда. Университет мыңдаған инженер маман дайындады. Олар Тау-кен саласын дамытуға зор үлес қосып, еңбек етуде. Арасынан көп деген білікті мамандар, ғалымдар шығып елге танымал болуда. Әрине, қазір университетке үлкен міндеттер қойылып отыр. Жиында президентпен бірге оқыған курстастары мен бұрынғы кезде бірлесе қызмет атқарған әріптестері де Германия, Моңғолия, Ресейден келген шетелдегі ғалымдармен қатар құрметті қонақ болды. Ғалымдар мен өндіріс мамандары конференцияда Қазақстанның металлургия саласын кешенді түрде дамыту жобаларын қарастырды. Конференциямыз өтті. 19 доклад болды. Оның 13-ші жасалды. Доклад өте тамаша дәрежеде өтті. Барлық баяндамашылар жақсы дайындалып келген. Біз бұл секседе өте үлкен мәселені көтердік. Оның біздің халқымыздың рухани дамуы және осы рухани даму жолында қай тарапта қандай жұмыстар атқару керек. Жиын барысында айтылғандай, техника саласындағы жаңа технологияны дамытып, инженерлерді кәсіби түрде дайындау үшін индустрия 4.0 бағдарламасын жүзеге асыру мәселелері қарастырылды. Конференцияда баяндама жасаған отандық және шетелдік ғалымдардың техника және металлургия саласындағы материалдарды өңдеу, экология мен қоршаған ортаны қорғау, бәсекеге қабілетті мамандарды дайындау шаралары бойынша еңбектер жинақ болып шығарылды. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Халықты сапалы тауармен қамтуда аймағымыздағы 37 сауда орталығында заң бұзушылық болған. Заңды бұзушыларға әкімшілік жаза қолданып, 1,5 миллиондай айыппұл салынды. 500-ден астам затты сатуға тыйым салынған. Осы және басқа да мәселелер аймақты коммуникациялық орталығында өткен брифингте айтылды. Техникалық реттеу және метрология комитетінің өңірдегі өкілдері бірнеше сауда орындарына түрлі кәсіпорындарға тексеріс жүргізген. Шара аясында анықталғандай көтерме және бөлшек бағамен сауда жасаушылардың кейбірінің тауарларының салмағы көрсетілген белгіме сәйкес келмеген. Мысалы, 16 құрылыс және азық-түлік өнімдерінің өлшем бірлігі көрсетілген деңгейіне мүлде басқа болып шыққан. Сондай-ақ барлық органдар мемлекеттік рәміздерді дұрыс қолдану міндеттерін білуі тиіс. Мемлекеттік құрылтайшы болған ұйымдардың барлығы міндетті. Бұл ретте заңды ұйымның нысаны маңызды емес, то есть кәсіпкерлік мекеме болсын, жауапкершілігі шектеулі серіктестік болсын, жалпы мемлекеттік жаңағы мемлекет бұл жаңағы ұйымдарда акционер болса, олар міндетті түрде жаңағы мемлекеттік рәміздерді заң талабына сәйкес қолдану керек.
Ауданаралық әкімшілік сотында халықты сапалы тауармен қамтуда заң бұзған азаматтарға 1,5 миллион теңге көлемінде айыппұл салынды. Тіпті тауар өндірушілер мен саудагерлер ғана емес, мемлекеттік қызметкерлер де өз құзыретін асыра пайдаланып, міндетті талаптарды бұзуға жол берген. Тексеріс барысында 14 бюджеттік органның тиісті талапты ескермеген анықталды. Егер заң бұзушылықтар анықталса, тұтынушылар біздің органға шағымдануға болады, дейді сала басшысы Бауыржан Қасымов. Біздің департаментке шағымдануға болады. Біз кәсіпкерлік кодексімен сәйкес, бұдан әрі өлшем бірлігін қамтамасыз ету заңымен сәйкес, тексеріс жүргізе аламыз. Егер де бұзушылық анықталып атса, әкімшілік бұзушылық кодексінің 419 бабына сәйкес, бізге департаментке жауапкершілікке тарту жүктелген. Сала мамандарының тексерісі барысында 500-дей өнімнің сапасы нашар болғандықтан сауда орындарына шығаруға тыйым салынған. Сонымен қатар 16 түрлі азық-түлік факті бойынша белгіленген талапқа сәйкес келмегендігі белгілі болды. Жаңабек Нарып, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды спорт ақпараттарымен жалғастырамыз. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы Ресейдің Южный Урал командасымен кездесіп, жеңісті жорықты жалғастырды. Жерлестеріміз буллиттер сериясында қарсыластарын 3-2 есебімен жеңді. Кездесу қарашаның 29-ында Қарағанды арена мұз сарайында өтті. Хоккей ойынында аяқ астынан ойын барысы өзгеруі мүмкін. Қарағандылық клубтың өз алаңындағы Орскінің Южный Орал командасымен кездесуі де осыған ұқсас жағдайда жалғасты. Алғаш кезеңнің 6-шы минутында жерлесіміз Айрат Зиязов есеп ашқан. Ал ойынның 20-шы минутында тағы бір қарағандылық Данил Ердаков есепті 2-0 жеткізді. Дегенмен матчтың 2-ші кезеңінде қарсыластар есепті теңестіріп, табло 2-2 санын көрсетті. Матчтың тағдыры овертаймнан кейін буллиттер сериясында шешілді. Бұл ойындағы ақтық шайбаны қарсыластар қақпасына Сарыарқа клубының ойыншысы Ренат Сафин енгізді. Очень волновался, честное слово, перед буллитом. Буллиттердің алдында қатты қобалжыдым, себебі бұл матч бізге аса қиын болды. Шайба соғып командамды жеңіске жетелегеніме қуаныштымын. Біздің команда өте ұйымшыл, бірін-бірі түсініп ойнайды. Бәрі де жарады, өте күшті ойнады. Матч барысы екі жаққа да қызықты әрі қиындау болды. Ойыннан кейінгі баспасөз конференциясында екі клубтың бас жаттықтырушылары да бұл сайыстың күрделі болғанын мойындады. Мы сегодня показали хорошие командные действия. Біз командамызды мықты екенін көрсеттік, алайда өз қақпамызға екі шайба жіберіп алдық. Бұл әрине біздің қателігіміз. Ал команда ретінде қорғаныста да болып жақсы ойнадық. Кейінгі кездері буллиттер сериясында жолымыз болмай жүр. Кейбір қателіктерімізді дұрыстау қажет. Маған жаттықтырушы ретінде матч ұнады. Барынша тырыстық, еркін ойнадық. Сондықтан да алға ұмтыла береміз, жеңіске жету үшін күресеміз. Евгений Александровичпен келісемін, ойын қиын да қызықты болды. Біздің команданың соңғы ойындардағы ең жақсысы болды деп айтуға да болады. Біз жаппай шабуылда жүрдік. Әр ойыншы өз орнын табыла біліп, біз мүмкіндіктерді пайдаландық. Дегенмен есеп басын теңестірген қарсыластарымызға зор мүмкіндік туды. Біз сылбырттығымыздан есеп айырмасынан айырылып қалдық. Қарсыластарымызға алғашқы шайба психологиялық тұрғыдан пайдалы болды. Ойын үшін рахмет. Алдағы кезеңде Сарыарқа клубының өз алаңында ойындар жалғасады. 90-ның бірінде қарағандылық хоккейшілер Челябінскінің Челметімен сағат 17:00-де ойнайды. Жаңабек Нарып, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарымызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.